Бүгін мен сіздерге отандық Санева компаниясының табыс табуға арналған маркетинг жоспарын түсіндіргім келіп тұр. Біріншісі 50 мың теңге классик пакет, екіншісі 150 мың теңгелік бизнес пакет. Енді осы екеуінің айырмашылығын сіздерге айтып түсіндіріп кетейін. Сіз өміріңізде бір рет компанияға тіркелесіз. Яғни ол сіздің таңдауыңыз. Егер сіз 50 мың теңгеге тіркелетін болсаңыз, бұл сіз тек қана өнімді алып, қолданып өзіңіз үшін. Ал егер сіз бизнес бастаймыз десеңіз, онда 150 мың теңгелік бизнес пакетке тіркелгеніңіз дұрыс. Енді айырмашылығына келетін болсақ, 50 мың теңгелік классик пакетке тіркелген кезде сіз ізіңізден бір адамды классик пакетке тіркейтін болсаңыз 20% бизнес бонус көресіз, яғни 8 мың теңге. Ал бизнес пакетте сіз 150 мың теңгеге бір адамды бизнеске шақырсаңыз, бұл жерде де 20% көресіз, яғни 24 мың теңге аласыз. Екеуінің айырмашылығы осы жерде. Енді екінші линиядан сізге түсетін пайда қайсысы, соны түсіндіріп кетейін. Серік 150 мың теңгеге Айгүлді шақырған кезде Айгүлден 2% көресіз, яғни 2400 теңге сізге түседі, Серікке 24 мың теңге түседі. Түсіндіңіз ғой, иә? Енді классик пакетке тіркейтін болсаңыз, осы жердегі айырмашылығы Серікті сіз 50 мың теңгеге тіркедіңіз, 50 мың теңгеге Серік Айгүлді тіркеді, осы жерден сіздің екінші линияңыздан сіз 800 теңге көресіз классик пакетке тіркеген үшін, ал Серік Айгүлді классик пакет тіркеген үшін 8 мың теңге табыс көреді. Бұл жерде бұл біздегі жаңа екінші желіден төртінші желіге дейінгі табыс көзіміз. Енді қараңыз, осылай сіз команда құрдыңыз, 40 PV-ге толған кезде сіз уже консультант деген статусқа өтесіз. Консультант статусына өткен кезде тағы да 5% қосылады, яғни 25%. Классик пакетте де, бизнес пакетте де бонусыңызды ала бересіз. Тек қана біздегі айырмашылығы компаниядан беретін сыйақылар бар. Ақшалай сыйақылар. Яғни сіз белгілі бір статусты жапқан кезде сол ақшалай сыйақыны классик пакетке тіркелетін болсаңыз ала алмайсыз. Ал бизнес пакеттің артықшылығы сол сыйақыларды алу мүмкіндігіңіз бар. Яғни бұл жерде өсу, алдыға жылжу, көтерілу, статусқа өту деген жаңағы бизнес пакетте кездеседі.Аған кезде оның 7% қанша болады? 70 мың теңге. Сізге бір командаңыздан түсетін пайда. Консультант статусын жаптыңыз, жапқан кезде 60 мың теңге сыйақы беріледі. Классик пакетте ол сыйақыны ала алмайсыз. Тек өзіңізбен, командаңызбен потребитель ретінде жұмыс жасай берсеңіз болады. Ал бизнес пакетке келетін болсақ, сіз консультант статусын жапқан кезде тағы да 5% қосылады, яғни сіз 7% аласыз бұл жерден. Бұл дегеніміз 8400 теңге. Ал бір адамды бизнеске шақыратын болсаңыз, 150 мың теңгеге шақыратын болсаңыз, бұл жерден сіз уже 30 мың теңге табыс табасыз. 25% 30 мың теңге. Енді сол сияқты сіздің 150 мың теңгеге шақырған арманыңыз, ол Арайды шақырды. 4-ші линияға дейін түскен кезде әр қайсынан 8400 теңгеден алып отырасыз. Ал кім бизнеске шақырды, сол адам 30 мың теңгені өзінің деңгейіне байланысты алу мүмкіндігі бар. Бір командаңыз 1 миллион теңгеге сауда жасаған кезде, оның 7% қанша болады? 70 мың теңге. Сізге бір командаңыздан түсетін пайда. Осы сияқты сізде 5 команда болды дейік, 5 командаңыз миллион теңгеден 5 миллион теңгеге сауда жасайтын болса, 350 мың теңге табыс тауып тұрсыз не? Таза пайдаңыз сіздің. Әр 15 күн сайын сізден тек қана командадан түсетін табысыңыз осы.